Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы мектептегі информатика курсының мазмұны мен құрылымы. Бүгінгі дәрісте келесі сұрақтарға тоқталып өтеміз. Ол бастауыш мектепте информатиканың пропедевтикалық курсы және мектеп информатикасының базалық курсы. Жалпы атап өтетін болсақ, орта мектепте информатиканың жеке пән ретінде оқытылуы көптеген педагогикалық ізденістер мен ғылыми әдістемелік еңбектердің туындауының жандана түсуіне мүмкіндік берді. Қазіргі кезде информатиканың алатын орны, оның ерекшеліктері, ғылыми әдістемелік тұрғыда негіздеуге арналған көптеген ғылыми зерттеу жұмыстары жүргізілуде. Атап айтатын болсақ, мына төмендегі ғалымдар, соның ішінде отандық ғалымдарымыз Бидайбеков Қараевтың, Абдукаримованың еңбектерінде қарастырылды. Жалпы информатиканы бастауыш мектепте оқыту элементтерін пәнаралық байланысыда жүзеге асыру жөндегі мәселелер жеткілікті дәрежеде әлі де зерттелген жоқ. Сондықтан бастауыш мектеп оқушыларына информатиканың алғашқы түсініктері мен ұғымдарын беру, сонымен қатар басқа пәндерді оқып үйренуде пәнаралық байланысты жүзеге асыру арқылы қажет болатын біліммен, іскерлікпен, дағдымен қаруландыру және ақпараттық қоғамға қызмет етуді дайындауды осы кезеңнен бастау қажеттілігі маңызды болып отыр. Жалпы бастауыш мектепте информатика элементтерін оқыту әдістеріне келер болса, төмендегідей мәселелер туындайды. Ол әрбір пәндер бойынша жүргізілген оқу материалын оқушылардың санасына қалай жеткізу керек? Танымдылық қызметін қалай ояту керек? Олардың білімді болуына қалай көмектесеміз? Сонымен қатар ынтасы бар ма, ынтасы жоқ па балаларды қалай анықтаймыз? Дәл бүгінгі күні ғылыми-техникалық үрдістің жоғары дәрежеде дамуы жаңаша оқуды, тиімді әдістерді іздеуді бізден талап етеді. Осы жерде оқыту әдістері дегеніміз бұл оқу элементтерін шешуге бағытталған мұғалім мен оқушының бірлікен сәрекетін жүзеге асу тәсілдері болып табылады. Бастауыш мектепте информатика элементтерін пәнаралық байланыс негізінде оқытуды жүзеге асыру, оқушылардың информатика элементтерін оқып үйрену бойынша алған алғашқы білімдерін, іскерліктерін, дағдыларын қалыптастыруға және олардың сауат ашу, әліппе, ана тілі, қазақ тілі, математика, бейнелі өнер пәндерінен алынған білімдерін нақтылап бекітуге мүмкіндік туғызады. Информатика пәнін бастауыш сыныптан бастап оқытудың ғылыми теориялық негізі елімізде зерттеліп жатыр әлі. Жалпы алатын болсақ, бұл жерде оқу үрдісінің тиімділігін арттыруға бағытталып отыр. Информатиканы орта білімде беру жүйесінде оқытудың мақсаттары ол төмендегідей: оқушыны ақпараттық біліммен қаруландыру, кәсіптік қызметтерге пайдалану дағдыларын қалыптастыру, ынта ықыластар мен шығармашылық бейімділіктерін қалыптастыру болып табылады. Осы мақсатқа сәйкес төмендегідей міндеттер анықталды. Яғни информатиканы бастауыш сыныпта оқытудың мазмұнын анықтау, информатиканы бастауыш сыныпта оқытудың оқу бағдарламасын жасақтау және оқу әдістемелік жүйесін жасақтау. Информатика пәні бойынша дайындалған стандарт ол білім берудің сәйкес сатысының базистік оқу жоспарымен, білім беру ұйымының типті оқу жоспарымен және оқу бағдарламаларымен кешенді түрде қолданылады. Ал оқу пәнінің базалық мазмұны ол міндетті түрде оқытылуы тиіс және үздіксіз білім берудің келесі сатылары мен деңгейлеріне информатиканы оқытуды жалғастыру үшін жеткілікті болатын мазмұнның құрамы мен құрылымы. Ал білім берудің негізгі бағдарламасы болса, ол дүниетанымдық негізді қалыптастырады. Ақпараттандыру құралдары оқушыларды өмірге, еңбекке білімдерін жалғастыруға даярлауды анықтайтын құжат болып табылады. Информатика оқу пәні бойынша бағдарлы білім беру бағдарламасы ол пәнді тереңдетіп бағдарлы оқытуды мен қамтамасыз етеді.
және көлем мен мазмұны бойынша сараланған құжат болып табылады. Қосымша білім беру бағдарламасына тоқталатын болсақ, ол осы пән бойынша қажеттіліктерді қанағаттандыруға бағытталған оқу курсының мазмұнын анықтайтын құжат. Сонымен қатар, информатика пәнін оқытудың негізгі мақсаттары мен міндеттері төмендегідей. Жалпы информатика пәнін зерттеудің объектілері ол ақпарат, ақпараттық ресурстар, ақпараттық үрдістер және ақпараттық құралдары мен ақпараттық технологиялар. Информатика пәнінің даму болашағы мына көріністерге байланысты. Пәннің жалпы білімдік дүниетаным көзқарасын қалыптастыру, атап айтқанда, оқушыларға формалдау, модельдеу, компьютерлік тәжірибе әдістерін меңгерту, тиімді шешімдерді таңдай білуге оперативті ойлау қабілетін дамыту, сонымен қатар информатиканың ғылыми пән ретінде қалыптасуы. Информатика пәнінің даму бағыттарына тоқталатын болсақ, ол теориялық информатика, ақпараттандыру құралдары, әлеуметтік информатика, сонымен қатар ол дайындық деңгейіне қойылатын талаптар мектептің әр түрлі сатысында берілетін оқу мазмұнына сәйкес берілген сатылар негізгі жоғарғы қоғамдық және гуманитарлық, жаратылыстану математикалық деп қарастырылады. Мектепте өздеріңіз білесіздер, екі бағыт бар. Осы екі бағыт бойынша оқулықтар қолданылады. Информатика оқыту пәні бойынша оқу үрдісін ұйымдастыру, оны жүзеге асыру жағдайларына қойылатын талаптар мына бағыттарға қарастырылған. Оқу үрдісін мамандармен қамтамасыз ету, оқу үрдісін оқу әдістемелік жағынан қамтамасыз ету және материалдық техникамен қамтамасыз ету. Дәріске сәйкес мына сіздерге бекіту сұрақтары беріліп отыр. Назарларыңызға рахмет.